Алты бірдей алтыны бар қазақ қоржыны түнде бір қола медальмен толықты. Грек-рим күресінен 84 келі салмақта белдескен жерлесіміз Даниял Гаджиев қола жүлдені жеңіп алды. Бастапқыда Даниял Гаджиев болгар балуаны Христо Маринов тұтып, ширек финалда ресейлік Алан Хугаевқа жол берген еді. Сөйтіп финалға жете алмады. Дегенмен қола медаль үшін таласта Даниял Гаджиев грузиялық қарсыласы Владимир Гегешидзен ұтты. Сондай-ақ осы күні грек-рим күресінен сынға түскен тағы бір үміткеріміз Алмат Кебіспаев, Нұрмахан Тыналиев жүлделі орындарға жете алмады. Алғашқы айналымда өзбек балуаны Ленур Темировты 3-0 есебімен жеңген Алмат жапондық қарсыласына жеңісті қолдан беріп алды. Осы сында жерлесіміз Нұрмахан Тыналиев боз кілемде аса ауыр салмақта швед балуаны Йохан Еуренмен белдесіп 3-0 есебімен жеңіліс тапты. Үкілеген үмітті боксшымыз Ғани Жайлауов тақтай алмады. Ширек финалға шыққан Ғани жартылай додаға таласта Бостандық аралынан келген қарсыласынан жеңілді. Есесіне 91 келі салмақта қолғап түйістірген Иван Дычко канадалық қарсыласына есе жібермеді. Қос қолдап соққылаған Дычко Симон Кинді 26 есебімен ұтып жартылай финалға өтті. Бүгін былғары қолғап шебері Серік Сәпиев сайысады деп күтілуде. Саңлақтарымызға сәттілік тілейік. Қазақстан құрамасы жалпы есепте 6 алтын, 1 қола медальмен 8-ші орында келеді.